құрметті көрермендер кітап ал подкаст жобамыздың кезекті санына қош келдіңіздер ә, алғашқы сан сіздерге ұнады ә, деген ойдамыз ы ә, пікірлеріңізге лайктарыңызға мынау подпискаларыңызға көп рахмет жазылып қойыңыздар біз ә, біздің миссиямыз бір еске сала кетейін қазақстанды кітап оқитын елге айналдыру өте күшті естіледі бізге шаыт шабыттанды, бізді шабыттандырады мына жобамыз да соның аясында болып жатыр енді шай үстіндегі әңгімелер әшейін айтып жүрген әңгімелеріміз ә, бірақ бірақта ыыы жалпы біздің осы кітапқа деген махаббатымызды көрсететін орын осы болып тұр және кітапқа қатысты сұрақтарға жауапты да осы жерден ала алады деп ойлаймын тыңдармандарымыз бүгін ә... біздің қозғайтын тақырыбымыз қандай кітап оқуға кеңес бересіз енді бұл бұл сұрақты жиі еститін шығарсыздар шәке өзің айтшы осы мысалы сен желі енді әлеуметтік желіде енді көрініп бір ыыы бір пайдалы нәрселер айтып жүрсің ғой сол кезде саған жастар тарапынан е, сенен жасырақ адамдардан мүмкін мүмкін сені аға көретін адамдардың бірақ сенен жасы үлкен адамдар болуы мүмкін ыы солардың тарапынан осындай сұрақ келген кезде сенде алғашқы реакция қандай жауап бересің ба не істейсің қандай жауап беретініңді айтпай қой өйткені оны қазір қозғаймыз бірақ жалпы алғашқы реакцияң қандай болады мысалы шыраза динаға қандай кітап оқуға кеңес бересіз мен оларға әрдайым айтамын яғни топ кітап дегенге ұмтылмаңыздар дейді менің өзім жеке ойым сондай топ кітап деген өйткені адамның дүниетанымы үлкен бір пазл сияқты да мысалы карта сияқты мына картада топ бір елді тап десе таба алмайсыз ғой әр елдің өз ерекшелігі бар деген секілді ал егер тек үш мемлекетті қалдырсаң бұл әлем картасы болмайды да сол секілді мысалы қазір мирас үй салып ғой топ төрт кірпіш десе бәрі керек қой үй нықтыру үшін ұзақ шыдау үшін нық болу үшін бәрі керек бұл сұрақ сені қалай не істейді ашуландыра ма бір көңіліңе жоқ ашуландырмайды күлесің ба не істейсің біріншіден келді сұрақ мысалы қуанышты жаңалық демек адам ізденіп жатыр не оқимын деп тұр бірақ сен әлі андай деңгейге жеткен жоқсың ба мысалы андай ығырыңды шығарған бір бір мазаңдалған уже қайта бері қайталана береді жоқ мен әркімге жеке жауап бермеймін ыы анда санда бір сториске жауап беріп қоямын мысалы мынандай мысалда айтамын адамның ііі жақсы өмір сүру үшін ауыз қуысы мықты болу керек деймін да осы топ үш кітап деген өткенде сұрағам менде бірақ сіз топ үш түсті таңдай алмайсыз ғой деймін бір күрек екі азу тіспен өмірім күшті болады деп айта алмайсыз жақсы тамақтану үшін жақсы өмір сүру үшін бүкіл түс керек сол секілді адам танымында оқылған әр кітаптың өзінің үлкен болсын кіші болсын бір орны бар сол өзінің орнын кетігін жауып тұра қалады Ө, демек сенің реакцияң нормал. Yeah? иә қарайсың жақсы yeah? мәке сізде қандай реакция сіз енді тренингтер өткізесіз түрлі жастармен кездесесіз бұл және жылдам оқуды үйретіп жүрсіз міндетті түрде қойылатын сұрақ сіздің рекцияңызонд сұрақ қой жоқсыз ба бұл сұрақ ондай сұрақ қойған уақытта блин деп тұрасың да мынау сұрақ уже ескіріп кетті ғой бұл сұрақты қойдыңыз дұрыс емес деймін да өйткені сен не нәрсеге қызығасың сен қазір қандай күйдесің жасың қаншада оқушысың ба студентсің ба соған байланысты ол жауап әртүрлі болады негізінде сол үшін ол сұраққа көбінесе жауап бермеуге тырысамын тек қана оған бағыт беруге тырысамын мм мхм ыыы ә, мен маған да бұл сұрақ көп қойылатын бұрын әлі де қойылады бірақ азайды ыыы ә, менің реакциям бағанағыдай мынадай шынымен де ә, біріншіден қуанасың өйткені ол адам кітап оқығысы келіп тұр ізденгісі келіп тұр бірақ кейде мен байқаймын бір адамдардың типі болады қандай кітап оқуға кеңес бересіз деген сұрақты амалға айналдырып алған яғни сен окей оны қанағаттандырасың мысалы лайфхактарды оқы дейсің мысалы үшін ыыы ә, тағы бір кітапты оқы дейсің жылдам оқыы оқы дейсің бірақ ол ода мынандай сезім пайда болады мен оқып болдым деген галочка тұрады яғни айтады да кейде бізге ііі ә, кітаптың өзін оқу емес кітаптың атын білудің өзі бізге бір бір галочка болады екен негізі соны байқадым сосын екіншіден менде ііі мынандай бір ой қалыптасты Ө, адамды жеке танымаған соң ол былайша айтқанда аурудың емін сұрап келіп тұрған адам сияқты ғой сен оған ыыы мынаны оқы деп айтсаң оның жарасын емдемеуі мүмкін сол үшін осы тұрғыда бір айта кетейін біздің бүгінгі әңгімемізге тұздық болатын нәрсе болсын жалпы кітапты мен өз басым екіге бөлген болар едім ол ыыы ә, дәрі кітаптар және витамин кітаптар яғни ы ә, кейбір кітаптар болады ә, дәрі сияқты сенің бір ауруың болады бір запросың болады бір сұрағың болады оған жауап табу мақсатында ғана оқисың өміріңнің белгілі бір кезеңінде бірақ ары қарай оны оқудың былайша айтқанда еш негізі жоқ өйткені бітті сен ауруың емделді мысалы ы ә, қандай көзің ауруы дейіші или қай жері мұрның ауырады дейікші бір антибиотик қабылдайсың ыыы ә, сосын ол антибиотик қабылдап болғаннан кейін оны қайтадан қабылдау орынсыз ғой Және, са, жазылдың ғой сол сияқты кітаптар болады ә, дәрі кітаптар екінші кітаптар болады витамин кітаптар болады витамин кітаптар біз білеміз витаминді ыыы ә, енді бат кітаптар деп айта берейікші бат яғни оны қанша қабылдасаң да артық етпейді ол сенің бір энергияңды ұстап тұру үшін бағанадай бір сергек жүру үшін керек нәрсе да сол үшін ә, мен кітаптарды өстіп екіге бөлген болар едім және ә, біріншіден қазір мен мысалы қандай кітап оқуға кеңес бересің деп сұраса бірінші кезекте ә, әрине мен оған витамин кітаптарды біз қазір анықтаймыз витамин қайсы, ә, дәрі қайсы, ә, витамин кітаптарды ұсына беремін мысалы оқысаң да өкінбейсің деген кітаптар болады ғой бір бәрі оқу керек ауруыңа қарамайды оқысаң болады бірақ кейбір нәрселер болады кейбір кітаптар болады оған ол кітап жарамайды оның ауруына ем емес сондай сонда кітапты беріп қоймас үшін бірінші оның ауруын сұрау керек та сенің қай жерің ауырады қандай проблемаң бар нені шеше алмай жүрсің деп оған бір кітап ұсынса ол оның ә, жанды жеріне тиеді енді сіздерге сұрақ мәке ә, сіздің түсінігіңіздегі енді біз бірінші ыы ә, дәрі кітаптардан бастайық яғни бір проблеманың шешімін беретін кітаптар болады сіз қандай проблема көріп жүрсіз қоғамда қазір қандай проблемалар мысалы сіз алаңдатып жүрген және ә, ол сізді алаңдатса ол басқалар басқаларды да жүр деген деген ой бар яғни сіз сол проблемаларды айтыңыз иә сосын соған қарай кітаптарды ұсынып көрейік қандай ауру қандай дерттер бар және соған дәрі кітаптар ұсынып көрейік бізде компанияда болған бар, болған оқиғадан бастайын шынайы өмірде болған оқиға басқалардың да өмірінде қайталанады деген нәрсе бізде бір курьер жігіт болды и ол курьер жігіт мынау барахолка деген үлкен базарда дистрибьютор магазиніміз бар соған кітап алып барады mm -hmm. и әр апарған сайын парковкаға машинасын қойып ақшасын төлеп кітап тасиды қайтып шығып кетеді и бір жолы парковщикке беретін ақшасы болмай қалады да сөйтіп ол кісіге үміт сәулесі деген кітапты беріп кетеді қазіргі біздің муфтидің кітабы сөйтіп mm -hmm. бір аптадан кейін тағы да кітап алып барған уақытта парковщик танып таниды да кеш бауырым сөйлесейік деп екеуі сөйлеседі шай ішеді і ә, сөйтсе жаңағы бізге жаң, курьер баяндап беріп жатыр анау парковщик кісі қатты депрессияда жүр екен не үшін өмір сүріп жүргенін білмеген және өзінің айтуы бойынша кез келген уақытта бір кішігірім бір андай толчок болса өз өзіне қол жұмсауға дайын жүр екен да жасы үлкен кісі бірақ сонда да осы жасқа жеткенше не үшін өмір сүріп жүргенін білмеген және парковщик деген таңнан кешке дейін өзінің ойымен жалғыз қалып қоятын адам ғой ойы былай айтқанда оны жеп қойған да жаңағ бағанағы іштегі вакуумды толтырып тұратын ойлардың барлығы онымен жеке қалып қойып оны жеп қойған сөйтіп ол кісі бағанағы үміт сәулесі деген кітапты оқиды сөйтіп өзін үмітсіз қылып жүрген бүкіл сұрақтардың бәріне жауап табады да сөйтіп бақытқа айтады мен өмірге жаңадан келген сияқты болдым дейді да мен жаңа адам болдым өмірлік миссиямды таптым былай айтқанда құдайды таптым енді бауырым әр келген сайын парковканың ақшасын орнына маған осындай кітаптар беріп тұр дейді да бір жағынан құдайдың шеберлігі ыыы үмітсіз жүрген адамға үміт сыйлайтын адамды, адамды кітапты сыйлап беріп отыр да қоғамды біздің көретініміз біздің еліміз суицидтен әлемде алғашқы бестікке кіретін мемлекет та ол өте ә, үлкен проблема әсіресе суицид жастардың арасында көп та да? соған қарап бізде біздің қоғамда осы адамның депрессиясын жеңетін және суицидтен арылтатын кітап өте маңызды яғни ол әрекетке адамдар не үшін барады ол не үшін өмір сүріп жүргенін білмеген кезде ғана барады да яғни өмірдің мағынасы жоқ сен қызыңмен ұрысып қалсаң да немесе бастығың ұрысып берсе де немесе ата анаң ұрысып берсе де сеннен сенен күтетін бір ғана жауап өзің өміріңді қиып өзіңді маңызды сезіндіру да бірақ сен уже бір рет қана өлдің бітті одан кейін уже сен маңызды сезінесің ба сезінбейсің ба уже мәні қалмай қалады ғой ал кім өзінің өмір сүріп жүрген мақсатын біледі оған ешқандай кедергі мүмкін табиғат апаты болсын адамдардан келетін жаман сөз болсын оның ыыы ә, тура жүріп бара жатқан бағытынан ешқашан бұрып жібере алмайды негізінде сол үшін мен осы суицидті өмірдің мән мағынасын үйрететін кітаптарды оқуда оқудан бастау керек деп айтар едім мм дәрі кітаптар иә иә yeah фундамент қой былай айтқанда үйдің фундаменті қандай кітаптар ұсынар едіңіз мысалы ол мысалы дәрі дәр ұсыныңызшы осы күйде жүрген адамдар да көріп отыруы мүмкін бізді немесе таныстар болуы мүмкін яғни ыыы ә... жалғыз сырлас кітап болуы мүмкін және ол кітап енді ойла анау депрессияда жүрген адамға сен бір басқа бір дәрі беріп қойдың дейікші мысалы қандай дәріболу мүмкін қандай кітап болуы мүмкін мысалы оған бәріне аспирин бере береді ғой мысалы анаған дұрыс ана мысалы үміт сәулесін емес мысалы білмеймін қандай болуы мүмкін рамазан күнделігін берсең жібесеңіз рамазан енді ол қатысы болуы мүмкін мысалы қараңыз ойан да байыны беріп қойсаң анаған ша наполеон хилл иә немесе қандай кітапты беріп қойсаң ол кісіге не үшін үйлену керек не үшін үйлену жоқ мысалы бір кітапты беріп қоясың оған иә мына түсінікті болды идея яғни анау кітапқа анау адамға ауруына сай дәрі беру керек енді сіз бір үлкен бір проблеманың бетін аштыңыз сол бізде жалпы өзіңіз оқыған кітаптардың ішінен ыыы ә, осы осы кітаптар дәрі кітаптар осындай күйге деп ұсына аласыз ба мысалы қандай кітаптар бар мен де кезінде жас бала болдым менің де ойым әлі тұрақталмаған шашырап жүрген кезеңдер болды да мен өзімнің өміріме ыы ә, на ролл модел деген болады ғой айтқанда үлгі тұтатын адам іздедім әртүрлі адамды іздедім бірақ олардың әрқайсысының әйтеуір менің ойымдағы талапқа сәйкес келмейтін тұстары болады да соңында мен осы қалаға келген уақытта қолыма кітап түсті адамзаттың асыл тәжі деген кітап мекке мәдина кезеңі сол кітапты оқыған уақытта бас алмай оқыдым И сол кітаптан мен алғашқы беттен оқи бастағаннан ақ жаңағы өзімнің өміріме үлгі тұтатын адам таптым да ол біздің пайғамбарымыз мұхаммед мұстафа Сауи болды сол кісінің өмірін оқып отырып менде автомат түрде өмірлік миссия қалыптасты да менде уже одан кейін ешқашан анай депрессияға алып келетін ой болсын басқа ой болсын ешқайсысының мәні қалмады негізінде mm -hmm. пайғамбарымыздың өміріне қарап отырсам ең қиын өмір сүрген адам сол кісі болған екен да мысалы өмірге келмей тұрып ә, әкесі болған жоқ өмірге келгеннен кейін бір алты айдан кейін анасы болмай қалды одан кейін атасының қоласында өмір сүрді атасы да қайтыс болды кейін көкесінің қолында өсті ол кезде көкесі де қайтыс болды ы ә, әйелі бар еді әйелін де өмір алды әйелінің бүкіл байлығы өзінің байлығының барлығы исламның жолында сарп етілді кейін дүниеге келген әрбір қызы ы ә, фатимадан басқа өзінің көзінің тірісінде қайтыс болды да ойлап көріңізші туған балаңыздың өліміне куәгер болу деген өте ауыр нәрсе ғой сондай еще ұл балалар болды ұл балалар да бала кезінде қасұрпақ жалғастырушы деген былай айтқанда бүкіл қиындықтың бәрін көрді да өзінің туған жерінен қуылды енді өмірде адамды ы тура жолда бұрып жіберетін жаңағы депрессияға алып келетін Өнәрсе, қандай қиын нәрсе соның барлығынан өтті да соның барлығында өзінің дұрыс жолды бізге өне қылып көрсетіп кетті да осы кітапты оққан уақытта адамда бірде бір сұрақ қалмайды мен қандай қиын жағдайда болса да тура жолда жүрмін деп ойлайды негізінде бұл, ғ... бұл негізі бұған қосымша кітаптар да бар мысалы жаңағы өмірге ғашық болу деген кітап бар өмірдің мәні деген кітаптар бар бұлар енді жалпылама мысалы ислам дініне қызықпайтын адамдарға қысық болуы мүмкін ол жерде бір адамдарға өмірдің мәні баласы болуы мүмкін мысалы кімнің виктор франклдың өмірінің мәні мынау ә, концлагерьде өмір сүруіне түрткі болған нәрсе мен жазылмаған кітабымды жарыққа шығаруым керек нәрсе оған өмірдің мәні болған сол оймен өмір сүріп ол кітабын өртеп жіберсе де кітапта жазылған нәрселердің бәрін оймен ылғи қайталап жүріп кейін конслагерьден шыққан уақытта сол кітапты жазып шығады да былай айтқанда осы ой оны алып шығады негізінде ә, сол секілді көптеген кітаптар көп ә, бірақ біздің оқырманның алды таңдау бар қаласа бағанағы пайғамбарымыздың өмірбаянын оқысын қаласа бағанағыдай ы ә, психологтардың кітабын оқысын мхм мхм яғни бұл бағанаға бір дертіне дауа болады деп тұрсыз ғой сізіңмнетті түрдекүшті шәке өзің ыыі сен қандай қосарың бар ма жоқ иә қоса кетейін осы виктор франклдың өміріне қарсы концлагерге түскенде отбасының бәрі қайтыс болады бала шағасы әйелі ата ә, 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 анасы да қайтыс болады сол жерде тек жалғыз өзі қалады енді ғылыммен айналысқан адам болғаннан кейін әл жуас денсаулығы да нашар былай физикалық тұрғыдан да мықты емес та бірақ сонда да спортпен айналысқан мықты мықты жігіттер өзін өлтіріп жатқанын көреді да сонда ойланады бір адамдарды өмірге жармасып ұстап қаладын ал ә, басқаларды аз қи, қиындыққа шыдамай баз кештіретін не нәрсе ол дейді да айырмашылық сол кезде мән туралы ана дейді ғой грекше логотерапия туралы ілімді ашып жаңағы айтқан сол кітапты сол ілімді жеткіземін деп соны өзіне мақсат қойып миссия қылып қалады да ары қарай Бұл, бізде оның кітабы бар ғой қазақ тіліне аударылған өмірде мән адам ба Өмір, Өселі, сол кітабы бар адам, логотерапия, логотерапия бар логотерапия бар бізде ә, адамзаттың асыл тәжі бар достар мен еске сала кетейін біз кітап ә, ал компаниясымыз осы жобаны жүзеге асырып ыы ә, компания деген бір ыыы ә, сөзге бір ол да бір тарлық ететін шығар бірақ біз ііі ә, миссиямыз сол қазақстанды кітап оқитын елге айналдыру біз кітап жазамыз кітап сатамыз ә, түрлі жобаларымыз бар қысқасы мына подкастымызда тек қана кітаптың аясында болады кітап оқу трендін қалыптастыру жолындағы еңбегіміз сол еске сала кетейін Ө, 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 қандай проблемалар бар көріп жүрсің қоғамда былай айтайын жаңағы кітаптарды сіз витамин дәр, дәрі деп бөліп жатсыз ғой Ө, дәрі мі, қай қай тарапқа жататынын білмеймін бірақ өмірдің негізгі бес саласына қатысты білім жинау керек деп ойлаймын яғни ол кез келген уақытта сол бес салаға қатысты ол жерде қаржылық сауаттылық денсаулық Үху. тамақтану тайм менеджмент және энерджи менеджмент Үху. осы бес салаға қатысты білімді міндетті түрде алу керек яғни бұл уақытқа тәуелді жаңа дәрі дегенді айттық қой сол қазір проблемасына қатысты оқу керек дедік қой ал осы бес салаға қатысты кез келген уақытта іздену керек осы бес салаға шәке қандай проблемаларды көріп жүрсің қоғамда және соған бір осы бес сала арқылы ма басқа арқылы ма қандай дауа ұсынасың бір қызық қызық айтайын өткенде бір жігітке қажылық сауаттылық оқы деп бір кітаптарды түсынып жатырмын ғой сөйтсем мен табиғатым ондай емес дейді мен мен оған айттым да қарашы деймін да сен кемеде келе жатсың кемең батып кетті тесік шықты сен жүзуің керек деймін да сол жерде саған жүзу үйретейін кел десе менің табиғатым емес деп тұрмайсың ғой деймін сен табиғатың не болса да суға түстің ба жүзуің керек деймін ал қажылық сауаттылық мына біз жіберілген дүниенің негізгі қағидаларының бірі де сенң табиғатың болсын болмасын оны үйренуің керек Құр. адам соны түсіну керек те кей нәрселер бар қалауымен таңдауға болады а кей нәрселер бар міндетті түрде игеруің керек болатын ол жігіттің ыыы ауруы дейікші иә қаржы қаржылай сауатсыз ғойқарызға кіріп кете береді иә қарызға кіріп кете береді бірақ соны үйрен десем ә, үйренгісі келмейді яғни мен табиғатым басқа маған басқа нәрселер ұнайды деп бірақ сенің табиғатыңа мына дүниенің заңы қарамайды ғой С сен оған қандай дәрі ұсындың дейікші қандай қандай кітап ұсындың біріншіден бенджамин франклин время деньги автобиографиясы бенджамин франклиннің мен оны жаңа айттым екі рет оқыдым сол мысалыңды айтшы саған қалай әсер сен о, о, о болып тұр ә, ғой иә мысалы сен өзің ауырғансың ғой ол нәрсемен иә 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 сөйтіп сен бенджамин франклин деген дәріні қабылдағансың время деньги сөйтіп ауруыңнан айыққансың сөйтіп досыңа айтыпжатрсың мынаны ал ыыы ә, деген сияқты сол қандай қалай әсер өміріне айтшы мысалы ы ә, білесіз бе адам ауырғанда бұрын мән бермеген ііі ә, ұсыныс ыыы ә, ә, рекомендацияларға зейінірек қаттырақ мән бере бастайды ғой солшөптерге бір нәрселерге иә интернеттег мысалы сол секілді yeah. да, ә, мысал, мен бұрын қаржылық сауаттылық туралы кітаптарды көп оқыдым бірақ қаржылық сауаттылық сауатсыздықтың зардабын шеккенде ғана қаттырақ сіңе бастайды бұл аналогия былай ғой сен дәріні ауырмаған кезде ішсең ноль ғой иә иә результат жоқ иә иә ол жерде пайда мүмкін сен тіпті өзіңді одан сайын ауыртып жіберуің мүмкін иә окей ха сөйтіп оқыдым бенджамин франклиннің кітабын оқыдым енді өмірі керемет бенджамин франклиннің бұйырса үйге доллар күйіндегі портретін ілемін деп отырмыні жаман ниет болып кет болып кетпесе сол кезде бенджамин франклин мысалы мен бір мысал айтайын өзінің күнделікті тамақтануын айтады да түскі уақытында оның типографияда жұмыс істейтін ағасы күнде ыы бір жарым сағатқа обедке кетеді да ағасының қолында типографияда істейді он төрт жасында сөйтіп күнде бір сағат обедке бөледі обедке әбет, он екі доллар береді да сөйтіп бір сағат ол жерде ана британыцтар пиво сыра ішеді сөйтіп не істейді сосын франклин айтады сен маған ақшамды бер мен өз обедімді бір бір ай өзім алайын дейді сөйтіп күніне ана ағасынан 12 доллар алады 12 доллардың орнына екі долларға өзіне түскі ас алады бір сағат емес бес ақ минут түскі ас ішеді қалған елу бес минут осы он төрт жасына типографияда жүріп математиканы физиканы жазу сызуды сурет салуды үйренеді мм сөйтіп екі жылда ағасынан мықты болып өзі ә, не, филадельфияға кетіп сол ұршы... yeah, со кітапты оқу bo... барысында екі ә, килограмм салмақ тастадым және ә, тамаққа ең аз ақша құртқан уақытым болды яғни ә, адам бір нәрсе оқып жатқан кезінде өзінің өмірін ә, жаңағы ана образ ретінде алып өмірін өзінің өмірін сол үлгіге сол қалыпқа сыйдырады са да салады сондай қызық сосын мен негізі бұрын экономиканы соңғы жарты жыл қатты зерттедім бүкіл экономиканың заңдарын қандай заңдары қажеттілік пайда болғаннан кейін дерт пайда болғаннан кейін дерт пайда болғаннан кейін қатты зерттедім кірістім бүкіл заңдарын білгім келді яғни егер ііі ә, өмір ойын десек ой, өмірдің ыыы ой, ойынның ережесін білмесең жеңе алмайсың ғой ғы? мысал футболда ә, жүгіріп жарыстаң ешкім жеңбейді ғой ә. сол секілді қандай ойын ойнап жатқанын және соның ережесін білу керек ал біздің дүниенің бір ережесі экономикалық қаржылық сауаттылық ыыы ә, мысалы бір мынаны қазір подкастты бір ыыы ә, бір жасөспірім тыңдауы мүмкін ол әлі қаржылық ата анасы оны қамтамасыз етеді ыыы ол мынандай да болуы мүмкін ғой өмірде сен аурасың да бірақ ауруыңды білмеуі мүмкінсің ғой мысалы сен ыі білмеймін қандай бір ауру болуы мүмкін ы мысалы аузыңнан жағымсыз иіс шығуы мүмкін тісің ауруы, ауруын асқазан ауруын білмеуі мүмкінсің мен саумын деп жүре бересің бұл ауру аналогиясын айтып жатырмын сөйтіп саған бір адам замечание жасайды сосын болмаса бір нәрсеге тірелесің сол кезде сен ойлана бастайсың а менде ауру бар екен ғой дейсің да де, сол енд интернеттен қарай бастайсың қалай оны қалай кетіремін деген сияқты дәл сол сияқты ә, бізге мүмкін ә, мүмкін бір ағартушылықпен айналысып жүрген адамдар біз біреуге кітап ұсынбастан бұрын оның бірінші дертін анықтауға көмектесуіміз де керек шығар өйткені ол өзі білмеуі мүмкін ғой мысалы бір болады ғой кейде біз айтамыз ей ә, бағана досың айтқанды оқыдың ма жоқ па оқыған жоқ оқыған жоқ қой иә әлі ауырып жүр ол иә иә yeah. сонда ойлаймын да оған біріншіден оның ауруының салдарын көрсету керек сосын барып ем беру керек а кейде біз болады былай емін бере береміз де, ол түсінбейді да өзінің ауруы екенін ана мысалы үшін бір нәрсе айтан де бальзактың бір сөзі бар бальзакты оқысаңыздар болады француздың керемет жазушысы ол витамин кітап шығар қазір айтамыз сол сөзін айтайын ыыы адамдар адамдар тұратын елде тік жүру айып болады дейді да сол секілді жаңағы біздің ел қаржылық сауатсыз кезде қаржылық сауаттылық айып сияқты көрінеді яғни ыы орынсыз ысырап етпесең шақырып тұрған тойға бармасаң Mm -hmm. сені бір сенде бір нәрсе дұрыс емес секілді қарайды да mm -hmm. мысалы сіз өзіңіз көп жерге шақырған жерге бармайсыз ғой кө? көп отырыстар уақыт алады да и ондай жерде өз уақытыңызды үнемдеп өзіңіз жоспа өзіңіздің болашағыңызға ең тиімді шешім қабылдап ыыый ә, кей, кейр отырыстардан бас тартуға тура келеді де mm -hmm. бірақ адамдар адам болмайды араласқысы келмейді өзінше болып кеткен дейді да mm -hmm. яғни ы ә, айналаның бәрі қате істеп жатқан кезде дұрыс істеудің өзі айып болады да mm -hmm. жаңа сондықтан біздегілер қаржылық сауатсыздығының зиянын сезбейді бәрінде кредит бар ғой кеше жеті миллион адамда кредит бар дейді бәрі жүр ғой нечео өмірде біз енді бар ғой үлкен кісілерді өзгерте алмаймыз бірақ біз жастарды өзгертуіміз керек та әсіресе осы студент жастарды өзгертуіміз керек Малай нәрсе бар да барлық студенттердің қолында соңғы үлгідегі айфон бар бірақ қолдарында ноутбук жоқ жетпіс сексен пайызында сонда ол ноутбуксыз сабақты қалай оқиды ол презентация жасау керек диплом жазу керек қарасаңыз құндылықтың орнын ауыстырып алды да ол өзінің мамандығына керек нәрсені алмай қоғамда талап ететін нәрсені ғана алып отыр да негізінде сол үшін мынау қаржылық сауаттылық деген нәрсені бірінші орынға қоюымыз керек қаржылық сауаттылық деп толық ыыы ә, саланы айтпасам да мысалы осы нәрседе бір ережесі актив пассив деген бір ережені түсінсе өмірі жүз пайыз өзгереді ғой бір ақ ереже біз мынау мынау үлкен дерт Ек, екінші дерт та кетіп бара бірінші дерт бағана өмірден мән көрмеу депрессия ол бір жағынан қарынның тоқтығынан кейінгі болатын нәрселер ғой қарны ашы деп да йлашы депрессияға уақыт жоқ шығар мүмкін ода ыыы пирамидасы бар ғой яғни бірінші қарын тойдырады кейін мәнді ойланады біз енді бұрынғы ыыы уақыттарға әкелеріміздің әңгімелеріне қарасақ бұрын қиынырақ болған мойындау керек қазір қарнымыз ел ретінде жалпы тоқ сол үшін адамдар келесі деңгей мән іздеу дегенге өтіп кеткен да жаңа дерт пайда болған ыыы бірақ қаржылық сауатсыздық әлі жалғасып жатыр енді мына жерде бір қаржы қағидалары деген бір кітапты жарнамалап жіберуге болатын еді бірақ әлі шыққан жоқ күшті кетіп тұр еді да рекламасы бір. құдай қыласа... dieser, епіді, бірақ құдай қаласа ыыы уақытн айтсаңызшы қашан шығады уақытн айта алмаймын подкаст қашан шығатынын білмей тұрмызғой предзаказ ала берсеңізі предзаказ ала береін он мың кітап каспи номерін қалдырамын деп іыі ол кітапты мен біз енді мына жерде әрқайсымыз бір жағынан кітап оқушы емес кітап жазушы дамыз негізі құрметті көрермендер сол үшін біз ә, кітап жазған кезде де қоғамның дертіне қарай жазып жүрміз кітаптарды ыыы ә, сол үшін мен былтыр бір алған жобам сол болды қаржы қағидалары деген кітапты жаздық электронды нұсқада болды ол енді қағаз түріне келтіру керек ыыы сол кітап жазуға не түрткі болып еді сізде қаңтар оқиғасы түрт себеп бар түрткі бар да себеп мен түсінікті мен қаңтар оқиғасын көрген кезде ыыы ә, мен кедейлік пен надандықтың біріккенде қандай болатынын көрдім өмірімде алғаш рет тірідей сосын мен ойладым енді енді энергия бар ғой ашу ыза өкініш бәрі қосылып бір нәрсеге салу керек болды да энергияны сосын ойладым мен жаза аламын мен кішкене білімім бар ә, алайында алайын да осыны кітап түрінде жазайын бір дәрі шығарайын деген сөз ғой енді қоғамға ә, біреу қаб, бірақ мен енді тест түрінде электрон нұсқасын біз саттық ол кезде мен байқадым сұраныс жоғары екен өте жоғары әлі күнге дейін сұрайды менен стоп тұра тұрыңыздаршы қағазын шығарайықшы жүрмін да яғни демек халықта түсінік қалыптасқан ауру ауруын көріп тұр да? қаржылық сауатсыздықтың салдарын бағанағы студенттер де алып атыр ол кітапты сол айфон алған студенттерге айту керек шығар мүмкін оқыңыздар деп өйткені маған көп андай кері байланыс келіп жатады айтады мынау кітапты оқығаннан кейін ә, мен деген қажетім мен ажырата бастадым мынау менің бұған дейін ойлап жүргенім дұрыс емес екен деген сияқты бір ә, ойлар айтылды бір қызық айтайын осы арада жаңа айттық қой өмірдің саласы бар уақыт басқару тайм менеджі, энергия басқару энержи менеджмент деп мен осы уақытқа дейін ыыы ә, уақытын жақсы басқаратын өзінің ішкен жегеніне мұқият қарайтын және қаржыдан қысылып жүрген адам көрмедім мен көрген қаржыдан қысылған адамдардың бәрі қала ыңғай келген уақытта ұйықтай салады уақыт келген уақытта тұра салады нәрсені жоспарламайтын адамдар да менің ойымша адам өмірінің бір саласын реттесе автомат түрде қалған салаларда реттеп реттеліп кететін секілді бұны былай айтқан марғұлан аға бір сұхбатында ол ресурс дейді ғой ақша ресурс уақыт ресурс энергия ресурс әдетте дейді бір ресурсты басқара алған адам басқа ресурсты да басқара алады дейді ресурсқа деген жалпы ұқыптылық бәріне бірдей тарайды дейді яғни байқасаңыздар кедей адамдар әдетте жоспарлаумен айналыспайды бай адамдар жоспарлаумен айналысады яғни уақытына ұқыпты адам ақшасына да, да ұқыпты ресурсына ұқыпты демек саған егер ақшаны басқару қиын болып бара жатса онда уақытыңды энергияңды басқаруды қолға алшы сенің қолыңнан келетін нәрсе сол ғой сол принциптер анағанда жарайды деген сияқты енді ң, тағы да қандай проблема бар айтылмаған бір бір екі проблема бар қазір мен әдет деген саланы зерттеп жүрмін ә, біздің өмірімізде көптеген проблема ол біздің әбден сіңіп кеткен әдеттерден тұрады екен да адам ешқашан өзін жақсы немесе жаман әдетті үйреніп алдым деп ойламайды просто миымыз ұнатқан нәрсені әдетке айналдырып жібереді бағанағы қаржылық нәрсе болсын ден, тамақтану болсын денсаулық болсын уақыт болсын оның барлығы осы уақытқа дейін ә, біздің миымыз дұрыс нәрсе деп қабылдап қойған программалардың жиынтығы да біз қашан әдетімізді өзгертсек бірден іі ә, бағанағы өмірімізді де өзгертеді және әдеттердің арасында негізгі әдет деген нәрсе бар да яғни бір әдетті өзгертсең ол өзінің артынан бүкіл әдеттерді ертіп алып кетеді мысалы айтайық сенде қаншама мәселе бар қаржылық сауатсыздық дұрыс тамақтанбау ұйқының сапасыздығы уақытты дұрыс жүйелемеу деген секілді енді осының барлығын біз ә, бір ғана кітапты оқып өзгертуге болады да мысалы айтайық ұйқының ә, сапасын арттыру яғни кешке ерте жату деген кешке ерте жатсаң таңертең ерте тұрасың ұйқың сапалы болады энергияң жеткілікті болады фокусың сенің бір бағытқа бағытталады таңертең тұрып кітап та оқи аласың спортпен де да айналысасың және күн сайын ә, жұмысқа таңғы ас ішпей асығыс кетіп қалып жүрсең сен уже үйден асықпай тамақ ішіп шығасың яғни жұмысқа барып сен таңғы асты жолай сатып алып жүрсең пончик па бірдеңені сен уже ақшаң да өзің қалтаңа қалады и ә, жұмысқа да жақсы көңіл күймен барасың күнің жақсы өтеді яғни оның үстіне өзін жоспарлай аласың қарасаң бес алты жақсы әдеттің барлығы бір әдетке байланып тұр да демек сіз былай айтайын деп тұрсыз ғой қоғамдағы бір дерт бір ауру біз қазір ыыы дәрі кітаптар туралы айтып жатырмыз ғой ол адамдардың әдет ғылымын білмеуі деген сияқты ғой әдет туралы түсінігі болмауы ғой сол үшін ыы ә, сіз осы ыыы мен мына жерде бір қызық нәрсе болайын деп тұр мына жерде біз үшеуіміздің де бір әлі құндақта жатқан бір кітаптарымыз бар иә мысалы қаржы қағидалары айтсам болды болады ма мәкең әдет туралы кітап жазыватыр әдет ғылымы ыыы ә, шәкең ыыы ә, фокус деген кітап мен қазір шәкеңне айтайын деп тұрғанын түсініп тұрмын да ол айтуы мүмкін сіз айтып тұрсыз ә, әдет маңызды деп тұрсыз ғой нана дәрігер сияқты ғой мысалы біреу емге келеді да анау кімге барады ыыы ә, асқазандыш ішек құрылыс гастрол гастрол па ға, кім сол айтады да сенің мына жерің ауырады дейді да сосын тағы біреу біреуге бір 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 үр, бір барады ол сенің мына жерің ауырады дейді ә, да психдеп айтады сенің ойың дұрыс емес ойың дұрыс емес дейді <laughs> тағы не болуы мүмкін ана жерде тағы біреу бір нәрсе айтады сонымен сенің позвоночнигің дұрыс емес дейді біреу анау кімдер ат кім еді андай бар ғой остеопа остеопаттар иә сөйтіп анау адамда қып, анау адамның миы ашып кетеді сол сияқты біз әрқайсымыз дәрігер сияқтымыз мына жерде сіз әдет деген дәрі жасапватсыз ыыы ә, шраз фокус деген әдет өйткені ол ойлап тұр фокус болса әдетте болады деп айта салады сіздің негізі теорияңызға қарсы болуы мүмкін мен деген енді мен қазір мен, менің дәрім бірақ күштірек сияқты қа. мен қаржы қағидалар емес мен бір қазір бір идея келді мен миссия деген тақырыпты келдім да мен сіздердің дәрілеріңіз мың орап алатын бір мощный бір дәрі жасап жатырмын да фармацевтикалық компания дейсіз ғой сол мысалы мен ойлаймын да мен адамда миссия болса ол әдетті қалыптастыру фокус қою қаржысын реттеу бағана өмірде мән табу деген бәрі шешіліп кетеді деп мен өзімше әрқайсымыз бір бір әр терінің бір терінің пұшпағын илеп жатырмыз ғой бұл да жаман емес негізі бағанағы ауырып келген адамға асқазанын да емдеу керек анауын да емдеу керек деген сияқты ғой бұл жерде бір біріне қарсы емес жалпы біздің сол жазып жатқан айналысып жатқан кітаптарымыз дәр екенін келісесіздер ғой иә дәрі кітаптар мен маған ой келді мысалы миссия туралы кітап жазу адам миссиясын тапса ерте қазір айтып жүрген әңгімем де сол осы тақырыпта жазылған кітаптар бар ма екен мен қазір есіме түсірсем саймон синик деген автор бар начните с почему деген начнитсь иә оқып көру керек маған оқып көру керек кітап алу дүкендер желісінде бар алсаңыз болады мына жерде айтылып жатқанның бәрі болу керек бұл жерде иә Ө, бір мысал айта кетейінші жаңағы фокусқа қатысы жоқ бірақ ы менің өміріме үлкен ықпал еткен бір кітап бар жаңа дерт деген mm -hmm. мен осыдан екі жыл бұрын фрилансер аудармашы болып жүрген кезде ыі ол кезде шығармашыл адамдар енді бәрі түнде шабыт келеді деп сол мифқа алданып жүрдім де да? mm -hmm. түнімен істеймін жұмысым өнбейді ертесіне түсте быт шыт болып тұрамын mm -hmm. не күндіз қатырмайсың себебі кешке кеш, кеш жатқан сың mm -hmm. ал кешке істейін десең адамның биологиялық циклы кеште жұмыс істеуге арналмаған да mm -hmm айтады ғой құдай егер түнде жұмыс істеткісі келсе түнде жарқық қылып қоятын еді демек қараңғы қылса демек сол уақытта демалу керек та адам тынығу керек іыы енді мынандай нәрсе бар сөйтіп таң шапағаты деген магия утра деген кітапты қазақ тіліне аудардық ыыы соны аудару барысында аудармашы ретінде бес рет бастан аяқ оқыдым қалай тамақтану керек уақыт қалай жоспарлау керек қалай ұйықтау керек ұйқының сапасын қалай жақсарту керек деген сол миыма ә, енді қаталып қалды содан бері әлі жалғасып ерте ерте тұру туралы кітапты түнде аударған біртүрлі дейсің ғой иә жоқ басында сөйтіп өнбей жүрді ғой ға. кейін ана дедлайн жақындаған сайын кітаптағы графикке сүйендім де өнімділігім артты стрессім азайды әйтпесе былай болатын еді ыы күнде үлгергеніше аударамын деп түнімен шабытта отырамын бірақ көп аудара алмаймын қарасам әлі көп бет аудару керек болады да бірақ кейін былай жасадым біріншіден Ғым, мақсатты бөлу керек үлкен мақсат мысалы бір кітап аудару дегенді күніне қанша бет аудару керек солай бекіту керек та да. сөйтіп қалған бетті мысалы бөлдім әр күні мынанша бет аударуым керек деп сөйтіп соған уақытымды жоспарладым сөйтіп күніне солынша бетті аударсам галочка қоямын да ары қарай демаламын ертеңгі жұмыс күніне дайындаламын тынығамын сөйтіп стресссіз аз қадаммен үлкен мақсатты аяқтауға жақындағанымды білемін да, білем, да. жалпы осы нәрсе өмірде бүкіл ол кітапты қайта оқыр ма едің әлде болды ма жатқа білемін мен шынымды айтсам оны таң шапағатты магиотер сериясынан екі кітап аударғанмын хал ә, сондықтан ол кітапты жатқа білемін осы кітапты сіздерге ұсынамын ыыы күшті мәке бар ма айтатыңыз қосарыңыз кітап көп қой негізінде кітап проблема көп иә иә мысалы мен мен бір проблеманы қозғайын мына жерде ыыы ә, мысалы отбасы психологиясы деген түсінік бар ыыы ә, мысалы мен окей okay, бір адам мысалы қазір ііы ә, не үшін үйлену керек екенін мысалы үйлену ниеті жоқ адамға не үшін үйлену керек деген кітап жай ақпарат болып қалады мысалы үшін ал егер ол үйлену ниеті мықты қызды мысалы жарымды болашақ ыыы жігітімді қайдан табам болашақ жарымды деген сұрақ мазалап жүрсе ол анау кітапты бір ыыы ауруына бір ана бағана сен айтқан сияқты түрлі шөптерді ананы көреді ананы көріп бауыры жазылмайды бір ананы шөпті көреді ынау батты көреді мынаны көреді сол сияқты ол жармасады да кітапқа солай яғни айтайын дегенім егер сіз мына жерде біз бірінші, бірінші подкастта не үшін кітап оқу керек дедік қой сол кезде егер сіз кітап оқымаға жүрсеңіз сізде ә, сізде дер, негізі әр адамда дерт бар сіз бір, бір проблема ол сіз өзіңіздегі дертті білмей жүруіңіз мүмкін сол проблема яғни жан жағыңызға қарау керек проблемам бар ма жоқ па нені дұрыс емес деп жатырмын бір бәрін біліп біліп біл кеттім ма тасып кеттім отбасым қалай баламен қарым қатынасым қалай деген сияқты ең бірінші кезең кітап оқымастан бұрын ол өзіңе сұрақ қою менде бәрі дұрыс па ешқай жерім ауырмай ма деп кейде мүмкін керек болса ыыы ә, не чекаптан өту керек деген сияқты чекап деген ол бір адам, басқа бір ортаға кіріп көру өзіңді ақыл сезім жүрсең бірақ интеллектуалдық деңгей жоғары ортаға барсаң сен өзіңнің онша ақылды емес екеніңді түсінесің деген сияқты чекап өту деген сол сол сияқты біз әр адам өзінің бірінші дертін анықтау керек дерті қандай менде мысалы өмірімнің әр кезінде дерттер әртүрлі болды Ә, мысалы отбасы бала, бала пайда болғанда өмірімде мысалы ана үш жасар бала өзің кризистері болады қырсығады мысалы не істейсің ана детский травма дегенді оқып алғансың бір жерден екінші жағынан ана құтырып кете ма деп ойлайсың ә, бір дегеніңді орындату керек үшінші жағынан сонымен білмейсің дерт пайда болды ана жерде сөйтіп как общаться с ребенком бізде бар ғой кітап иә сол кітапты оқи анау кітап кәдімгідей бір майдай жаға бастады да инструкция болды ма иә ауру пайда болды ал егер ойлаңыз қазір баласы жоқ әлі үйленбеген бойдақ жігіт ә, бойдақ қыз осы ә, кітапты оқып көрсін анау не ғой мысалы ауырмай дәрі ішкен сияқты болып қалады да то есть кейде болады да адамдар өзін кінәләйды да мен кітапты оқимын есімде қалмайды кітапты оқимын ыыы ә, ұмытып қаламын дейді яғни сізде дерт жоқ сіз, сіз просто дәрі ішіп жатрсыз жай басқалар мақтаған соң ішіп деген сияқты Ә, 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 бір осыған қатысты бір мысал айтып кетейін жаңағы кітапты қабылдау ә, сол со, со кездегі дерті ме дерт емес пе дегенге байланысты дедік қой бұған мынандай мысал айтса болады мысалы, мысалы ә, шөл далада жүріп келген бір адам мөлдір су ағып жатқан бұлақты көргенде қалай қабылдайды ал қалаң ортасында кранның айналасында жүрген ар бір бұлақ тұрса аа деп өтіп кете салады да бір жұтым ішсе ішер бірақ сонда да шөл даладан шөлдеп сусап келген адам сияқты ынтығып бар жан тәнімен жүгіріп ішпейді да кітапта сондай оған да ынтығу керек ұнтығу үшін жаныңа бір бату керек та ол иә мәселең бізге авторлар ретінде ә, бізді мүмкін болашақ жазушылар тыңдап отықан шығар ы ә, не кітап жазам деген сұрақ болуы мүмкін ғой мысалы бір адамда қандай кітап жазам деген сияқты ыыы ә, мынандай бір толстойдың сөзі сөзі дейді ол айтады сіз қай кезде кітап жазасыз десе кітап жазбау мүмкін емес болған кезде жазам дейді яғни көріп тұрсың менің жағдайымда қаржы қағидалары осы тақырыпты қозғап кірісуге көп мотивация берген ол мынау білмеймін елімнің бір бір пайдасына жарайтын бір нәрсе шығарайын деген ой деген сияқты мысалы мәкеңді де ол көріп жүр әдеттік ол әдет ретінде көріп тұр да ол соны қазбалайды сол сияқты әркім бір қоғамдағы бір проблеманы мен дәрі шығарамын деп ойлау керек кітап жазған кезде сол кезде ол кішкене жақсырақ болады да жа, миссия дегенге қатысты айтып осыған да ұқсайды ә, өткенде бір тұжырымға келдім ә, адамның өмірін қандай дәрежеде өткенін ол алысып өткен мәселемен өшу керек деген шешкен проблемалармен ба шешу ма, маңызды емес себебі көп үлкен мәселелер бір адамның тағдырымен шешілмейді мысалы нелсон мандела болсын ганди болсын ешқайсысы өзінің шешімін аяғына көрмеген бірақ қай ненің жолында күресіп өмірден өтеді сонымен оның тұлғасының биіктігі өмірінің мәні айқындалады да мысалы бізге батырларды наурызбай батыр қабанбай батырларды айтады ғой негізі қазірде біздің елімізде физикалық қабілеттері мінезі сондай кісілер бар ғой бірақ мәселе мынада олар ол күшті қайда жұмсады бұрынғы батырларымыз жаумен шайқасты елін қорғады ал қазір рингте төбелесіп жүр көшеде төбелесіп жүр біреудің телефонын ұрлап қоюы мүмкін бірақ екеуінде де әлеует бір потенциал бар күш бір да бірақ оны адам қандай мақсатта қолданады біздің батырларымыз сияқты жауға қарсы қолдана ма елінің пайдасы үшін немесе өз құлқын қандыру үшін жай өзінен әжжаз балаларды қорқыту үшін қолдана демек адамның потенциалынан гөрі ол алысқан мәселе маңыздырақ та мысалы қазір сіз бір дерттерді алып ы ә, демек сол ә, сіз қаржылық сауаттылық деген нәрсені дерт қылып сонымен алысып жатсыз ғой солай көрінеді де тұлғасы ыыы ә, мына ә, жерде сосын бір мынандай бар сіздер енді қазір ә, мен мынандай нәрсені байқадым дерт дедім алысып жатқан нәрсесі мен кейде адамда адаммен танысқан кезде қандай кітап оқып жүрсің немесе биыл қандай кітаптар оқығың келеді тізімін айтшы деймін да сөйтіп ана тізімді береді со, со, сонда шамамен былай ғой мысалы ә, андай болады бір кісілер намаз оқи бастаған кезде ә, сен жиырма жаста бастаған намазды отызға келген былайша айтқанда рухани енді жайдан жай жүрмеген дамыған рухани жетілген былайша айтқанда ол оныншы класта да негізі рухани а бір кісілер келеді да ә, мысалы қырық жасында елу жасында енді келеді рухани өмірге намазға сол кезде байқасаң екеуі мынау діни тақырыпта сөйлескен кезде анау бірінші класс сияқты болып қалады да жасы үлкен бірақ бар ғой сондай нәрсе мысалы сен ананы көргенсің де он жыл ана сапарда да намаз оқығансың анада да, да оқығансың мынамен араласқансың қысқасы егер жай отырмай дами берсең сенде бір не классқа өтесің сол сияқты мен ыыы ә, андай адамның жасын оқыған кітаптармен де есептеуге болатын сияқты да кітап жасы десек болады ма екен өйткені мысалы айтадымынау мысал, мна, мна, мынау дейді да екінші болма мынандай мынандай дейді да мынандай кітаптар оқыдым дейді да шамамен түсіне бастайсың андай болады ғой бір этаждары мынау бірінші класс кітап бойынша мынау екінші класс алысқан мәселелері яғни ііі ә, бар ма сіздерде сондай адамның кітабына қарап ұның несін бір бір метрикаларыңыз бар да миыңызда мынау мынандай кітап оқып жүр демек а мынау бесінші класста екен ғой деген сияқты бар бір иә ол ол автоматты түрде болатын нәрсе ғой мысалы айтыңызшы сіз өзіңізді нешінші класстамын деп ойлайсыз және сіздің түсінігіңіздегі бірінші класстағы адамдар кітап оқу жасы деңіз қандай кітаптарды оқып жүр іі он бірінші класстағылар қандай кітаптарды оқып жүр деген сияқты шәке сен де ойланып қой мысалы менде бірінші класс деген түсінік мысалы мүлде кітап оқымайтын адамның бірінші кітап әдетте бізде қазір қазақстанда ыыы ә, екінші болма деп айтады сол лайфхактарды айтуы мүмкін ыыы ә, тағы бір кітаптарды айтады яғни ол үшін мен мүлде кітап оқымаған адамның ең алғашқы бірінші класс сол кітаптар болып қалды бізде қазір қазақ тағы не болуы мүмкін тағы орыс тіліндегі кітаптар бар ғой роберт киосаки ы бай әке кедей әке ол да бірінші класстың шамамен сондай кітапты оқығанмын десе сен оның қай класста екенін білесің а сен бірінші класста екенсің ғой әлі дейсің деген сияқты ғой ал енді одан ары қандай тақырыптар болуы мүмкін ары көрейікші иә мысалы мен бір мысал айтайыншы жаңағы мысалы қазір бізде көбісі енді ақша көбірек тапқысы келеді да бірақ бәрі бірінші оқитыны ойлан байы бай әке кедей әке сосын вавилондағы ең бай адам соны оқиды да бұл біріншіден айта кетейін бұл жаман емес жоқ бұл жаман емес бұл бір кенөт кеек кезеңнен өту керек иә бұл yeah. кітапсыз сіз одан тереңірек үңіле алмайсыз ыыы yeah. былай ә, ғой мысалы бір өзіңіз діптеген комнатаға жету үшін коридорды кесіп өту керек қой бәрібір коридорды үстінен тесіп өте алмайсың бәрібір іі солай оқиды да бірақ біреулер ыыы сол бір екі кітапты оқығаннан кейін тереңдей алады ал біреулер айналып жүре береді да түсінесіз бе мына мәселенің өзегі ортада бірақ круг жасап жүре береді сол тектес кітаптармен hmm. ал адам hmm. ә, бір круг жасағаннан кейін ішке кіру керек келесі қабатқа өту керек yeah, yeah. ал адамдар өтпейді да yeah, yeah. енді мысалы қараңыз мысалы к себе нежно дегендер біріншікті, бірінші бірінші нр yeah, бірінші қабат не ной не сы деген ол андай бағанағы бағанағы қоғамдағы дертті емдеуге арналған но андай жай бальзамдар кішкентай бір кремдер мысалы к себе нежно оқиды ғой адам yeah. демек одан кейін ыыы ә, люди которые катор, ә, играют в игры деген бар соны оқу керек демек психологияның ғылым ретінде кірісіп бастау керек ана қаржы ақша табуға да екінші үшінші этаждара иә yeah. ақша табуға да байланысты ойланда бай вавилондағы ең бай оқыдың ба енді экономикалық принциптер банк жүйесі қалай жұмыс істейтінін үйренуің керек Рей, рейдалио насим талиптер он бірінші класстар шығар олар жоқ кішкене қиындау ғой керісінше таза ғылыми экономикалықтар қиынырақ ал рейдалио насим талептер ыыы қалай айтсақ болады ыыығылыми ғой ж жоқ мысалы қара былай ғой бір кісі келеді де мүлде кітап оқымаған адам ол кітаппен достығы рейдаледан басталса қадалады ғой дұрыс па типа қадалады иә бірінші классқа бірінші класқа бармай ол үшке өтіп кеткен сияқты ғой енді сосын үшін, үшінші класста әріп танымай жүреді да то есть ба бәрі де эволюция сақталу керек яғни біз қазір қандай кітап оқуа кеңес бересің оның ішінде проблема ыыы дәрі кітаптар деп ватырмыз яғни ыыы мынандай класс деген түсінік бар ғой мысалы мен өзім бір өте бір дамып кеттім дей алмаймын мен бір үшінші төртінші класста шығармын сол үшін мен бірінші класста кім екенін көре аламын да және бес алтыны көремін бірақ он бірді көрмеймін олармен араласпаймыз кішкене бастауыш сыныптамыз ғой неде мысалды айта салайын енді былай болады мысалы бір спортқа қатыссаң залда спарингтер басталады ғой сол кезде ә, шамалас енді келген мен енді келген жігіттерді шығарады ғой мысалы бес жылдан бері қатысып келе жатқан кісімен енді келгенін шығарсаң екінші залға келмейді анау hmm. кітап та сондай <ан> сен маған маған бағана е идеяң ұнады да, анау бір орында тұра береді дегенше иә yeah, круг жасай береді ол, ол, ол адамның өзі де сезеді ғой жалыға бастадым деген сезім болады ғой ойлашы анау вавилондағы бай ең, ең, ең бірінші класстың кітабын оқи берген адам ә, екінші болманы лайфхактарды оқи берген адам ол түсінеді ғой чте то ішім пісіп ой мынаның бәрі бір нәрсені айта береді деп айтады да мысалы қазір қандай кітапқ и соған айлана береді да ойлашы ол бірінші класста әлі отыр деген сөз ғой демек ол екінші класстың кітаптарын іздеу керек yeah, негізінде ғам, адамды оққан кітабын санымен емес санымен бағалауға болмайтын сияқты негізінде өйткені бір адам тек қана бір кітапты оқып, оқып өте көп пайда болуы мүмкін да мысалы кейбір кісілер бар мен мына кітапты мына жерден оқимын сол жерде кезіккен кеңесті жүзеге асырғанша мен ол бетті жауып қоямын дейді кейін оны өміріме енгізгеннен ең кейін барып сол бетті ары қарай оқимын келесі кеңеске келгенше деген секілді сол секілді біз тек қана оны тұлғалық даму кітаптарымен ғана бағалай алмайтын сияқтымыз мысалы бізден осы сұрақт сұраса қандай кітап оқуға кеңес бересіз десе егер ол алғашқы кітап оқығысы келіп тұрған адам болса біз оған бірден жаңағы стивен ковидің кітаптарын емес біз оған кітап оқуға деген махаббатын ашатын кітап беруіміз керек секілді өйткені оған бір миссия тауып берсек кітапқа деген махаббатын ашсақ, ол одан кейін жүз кітап оқи ма мың кітап оқи ма немесе он ғана кітаптан оқып өзін мазалаған сұраққа жауап тауып ала ма оны ол адамның интеллектіне байланысты мына сан емес деп ватрсыз ғой келісемін іі былай болуы мүмкін да ол ыыы былайша айтқанда жылына елу кітап оқуы мүмкін бірақ елу кітаптың барлығы бірінші класстың кітаптары болуы мүмкін де иә сондай ғой ол өзі де сезінеді чте то андай басымда мусор көп болып кетті информация көп болып кетті шаршай бастадым бірақ ол әр класстан бір кітап оқу мүмкін бірақ он бір ақ кітап оқу мүмкін мысалы үшін бірақ байқалады да өсімі деген сияқты соған бізде мысалы кітап көп кітаптар келеді ғой сырттан авторлар келіп кітап жазады біз оқып шығамыз деген секілді и көп кітапты қарасаң ана кітап саған мүлдем жаңалық емес та өйткені сен он жыл бұрын осы тақырыпта кітаптардың бәрін оқып қойғансың ана кітап сол әртүрлі кітаптардың ішіндегі ақпараттардың қазақша берілген мазмұны да негізінде и yeah. бірақ ол кітапты халықтың көпшілігі оқиды өйткені халықтың көпшілігінің деңгейі сол кітапқа өте мұқтаж болып саналады да әлі yeah, мектепке бармаған yeah. әріп танымаған бірақ ол кітап маған қызық емес yeah. сізге қызық емес болуы мүмкін бірақ ә, жаңадан өсіп кележатқан ұрпақ бар немесе ол кітапқа оқу, оқуға қол тимеген адамзат бар соларға өте қызық болуы мүмкін да yeah. ал бізге уже интеллектін түсініп тұрады мына кітапты сен оқыған адам пайдалмайсың бұны үйіңе апарып сөреңе қоймай ақ қой деп ше yeah. одан да сен мысалы уже сенің түсінігіңнен сәл бір қадам жоғары деңгейде кітапты оқуың керек сол кезде ғана сенің миыңда жаңадан бір былай айтқанда стресс пайда болады да ын қалай түсінсем болады деген секілді дерт yeah, пайда болады бір yeah, қызық айтайын біздегі кітапханада адам смит деген экономика ғылымының негізін қалаған ы ғұлама кісі бар соның природа происхождения природа, богатств народов деген кітабы бар яғни бүкіл экономиканы бір кітаппен түсіндірген бүкіл жүйені сауданы ар, үнемдеуді адам сауда саттық ережесін бәрін түсіндірген де бір кітаппен мысалы адамдар келеді ы ақшанды көбейткім келеді табысымды арттырғым келеді дейді бірақ оны алмайды аффирмация жасайтын кітаптарды алады да оны да мысалы ол оқи берсін бірақ біз қашан айыптаймыз егер сол тектес кітаптардан шықпай қойса сен екінші классқа өтсейші айналайын деген сияқты аффирмацияның бір проблемасы неде білесіз ба менің ойымша аффирмация орындалды ма орындалмады ма тексеру мүмкін емес та өйткені аффирмация мен бір байқағаным аффирмация берілген кітаптарда егер болмаса демек сен дұрыс айтпадың деп бісала оқырманға істе алдыалма иә андай нақты өлшеу несі жоқ ал нақты өлшей алмайтын нәрсені нақты көре алмайсың да нәтижесін бізде қазі тенденция ғой негізінде біздің осы пост кеңестік дәуірде қазіргі уақытта психологиялық тұлғалық даму мотивациялық кітаптар өте сұраныста ал біз мысалы нобель деген мысалы баспа бар немесе түрлі баспалар бар ақш та немесе батыста олардың қазіргі бесселдер кітаптары қарап отырсаң барлығы прозалық бағыттағы кітаптар ал біз оны прозалық кітаптардағы біз кезінде біздің әке шешеміз оқыды да махаббат қызы мол жылдары абай жолы деген секілді яғни ауысты иә uh -huh. бізде ойлаймын ы психологиялық мотивациялық кітаптарға былай айтқанда елу жыл бұрын қол жеткізіп әбден тойды өтті келесі деңгейе ол сұрақтар уже оларды мазаламайды енді олар терең оқи алатын мықты жазатын сюжеті мықты кітаптар іздей бастады да енді бір 20-30 жылда сондай кезеңге келеміз деп ойлаймын негізінде бірақ адамзаттың ә, бәрі бірдей емес мысалы кітапты енді оқығысы келіп сұрап жүрген адамға бірден бағана бірден біздің қазір тенденциямыз мотивациялық кітап екен деп бірден сондай бағытта кітапты беріп жіберуге болмайды негізінде біз оның миы әртүрлі кітаптың жанрын көру үшін біз оған мысалы алғашқы әдеби кітапты ұсынуымыз керек секілді мысалы мен егер оқушы, оқушы сұраса мен қандай кітап оқуға кеңес бересіз десе мен оған мысалы сайын мұратбектің жусан иесі ә, деген кітаптарын немесе ыыы ә, бердібек балалық балашаққа саяхат деген кітаптарын ұсынушы едім да өйткені бұл кітаптар жазушының шеберлігін көрсетеді ол кітапты оқыған уақытта баланың санасында ә, бір керемет бір нәрсе болды іліп алатын кітапқа деген бір құмарлық пайда болады ол кітаптан не пайда алғанын өзі түсінбейді бірақ ана кітаптың өзінің сөзінің сиқыры болады ғой и ол балада келесі кітап оқуға деген құлшыныс пайда болады да сол үшін соны сондай фундамент қалыптастырып барып сосын барып ол өзі ойлана бастайды маған мына саладан әлсізбін мысалы маған мамандық таңдау маңызды демек мен мамандық таңдауға қатысты кітап оқуғым керек деген секілді сөйтіп өзінің интеллектсін қозғап барып қана кітап оқыған дұрыс секілді ары қарай ол кісіде уже бір ментор болу керек та мысалы сіз үшін марғұлан сейсенбай сразу үшін бір кісі пи джордан питерсон болуы мүмкін и ол кісінің сұхбатын тыңдап отырып мен уже мына да, тақырыпқа тойдым мен уже келесі деңгейге өтуім керек деген секілді өзінде бір сұрақ жауап есеп беру болу керек та негізінде мына жерде бір өте әдемі переход болды біз бұған дейін кітаптың ыыы дәрі кітаптар туралы айттық қазір мәкең айтқан әдеби кітаптар ол витамин кітаптар витамин кітап келісетін шығарсыз витамин yeah. кітап оны кез келген адамға бере бересің кез келген деенді баланың витамині үлкен витамин болады бірақ сонда да ол ауырмасаң да қабылдасаң пайдасын аласың деген кітаптар ғой ә, витамин жетіспеушілік деген болуы мүмкін сол үшін витамин беру ә, менің мен түсінігімде витамин кітап сіздер де ойланып көріңіздер қандай витамин, сіздер менің түсінігімде витамин кітап деген бағанағы көркем әдебиет ыыы ә, сосын философиялық еңбектер кезінде аристотель сокадтардың және ә, рухани хадистер ыыы ә, діни сол рухани тақырыптағы кітаптар өйткені олар өзектілігін жоймай келе жатыр және оны қанша қабылдасаң да ол артықтық етпейді және оны бірнеше рет қабылдай беруге болады ә, витамин көркем шығарманың бір жақсы әр әрдайым адамның табиғатында бар ең жақсы нәрсені де ең жаман қасиеттерді де Абайқын көрсетті, көрсетеді көркем шығармалар яғни олар адам өзгермейді деген көрсетеді ғой классика дейікші бұны өзгермейді дегені емес адамда бүкіл бүкіл нәрсенің өзегі бар да жақсылықтың да жамандықтың да өзегі бар бірақ сол бір шығармада жақсылық тарапына кеткенде жамандық тарапына кеткен адамдардың қарама қайшылығын көрсетеді да мысалы ыыы бальзактың шагреновая кожасы виктория грандес өте тамаша ана адамның пасықтығы деген ана жерде адамның арамдығы қатты бір сезім болады ыыы ә, надандығы алданып қалуы сол арқылы психологиялық сеанстан алмайтындай тәжірибе аласың да Мысал, психологиялық кітаппен анау кітапты оқысаң мынау әсерлірек мынау қаттырақ әсер етеді көркем әдебиет кейіпкердің тағдырын сен сезінесің ғой өне мен, оның тағдырына түскің келмейді о менің өмірімде адам бар ма мені өсейтіп алдағысы келетін, мені құртқысы келетін біреу бар ма деп адам ойға шомады сосын джек лондонның кітаптары өте керемет одан одан кейін жаңағы енді философиялық еңбектерді айтсақ Луциан сенека деген автор бар енді греческий ыыыыы қалай айтсам болады нерон деген патшаның кезінде кеңесші болған соның нравственные письма к луцили дегені бар енді ол да керемет бір мен бір байқайтыным олар енді стоиктер ғой стоиктар мен ыыы ә, ә, ислам дініндегі сопылар өте бір біріне ұқсайды тек сенім іід құдайға деген ақидасында мәселе болмаса өзін ұстауы бірдей дүниеден баз кешкен өзінің пидакерлігі бәрі бірдей сол секілді сондай мықты авторлар бар ә, мәке қалай не ойлайсыз осы мен мынадай нәрсені ойлап тұрмын да қазір біздің жастар қолында телефон бар ақыл айтатын бүкіл тұлғалардың бар интернетте бар яғни оларға ақыл айтсаң олар сені тыңдамайды негізінде және біздің айтқан ақылымыздың барлығы құрғақ сөз болып қалады да ал баланың интеллекті сондай ол андай бағана көркем шығармадағы оқиғалардан көп әсер алады мысалы оқиға болған ә, бір кітапта жазылған ол жерде бір лагерде ұл бала қыз баланы ұрады да сөйтіп ыыы ә, қыз бала жаңағы келіп шағымданады бала ұрды деп и вожатый ойланып қалады мен не істесем екен дейді енді ба, ұл балаға айтайын десем ол өзі маған тиіскен жауап айтады дейді өзі тиісті мен қайтардым просто қорғандым деген секілді бірақ мен оған ештеңе айтпадым дейді мен оған қорқыттың оқиғасын осы кітаптан оқып бердім дейді қорқыт өлімнен қашып сырдарияның ортасында бір аралда ә, жаңағы қобызын тартып бүкіл жан жануарды өзіне ұйытып отырған ғой mm -hmm. и бір жолы ә, сол оған шәкірттері қайықпен аз алып келеді екен сөйтіп қайыққа қарақұрт жабысып келеді да айтқанда ажал қарақұрттың кейпіне еніп қайыққа жабысып келеді сөйтіп қорқытты келіп шағады сол кезде қорқыт ә, ай ақыры ажал мені алмай тынбайды екен алыпты дейді өзімнен де бар мен кезінде қарындасыма аяғым тиіп кетіп еді дейді соны оқып бердім да ештеңе деген жоқпын дейді ана баланың түріне қарасам баланың түрі қызарып кетіпті дейді мен оған бір сағат уағыз айтқаннан көрі осы оқиға арқылы көбірек әсер ете алдым дейді да ал бұндай оқиғалардың баланың интеллекті өте жақсы қабылдай алады оны ұстаз айтпай ақ осындай оқиғаларды ол өзі оқыса оның санасында уже дайын программа дайын тұрады кез уақытта бұндай оқиғалар оны жаман әрекеттен ұстап тұрады негізінде күшті мен нені айтайыншы мынандай ә, енді медицинаны білетін маман оқырмандарымыз болса жауап беріп көрсінші мен бірақ былай ойлаймын да егер адам витамин уақытылы қабылдап отырса ода дерттер пайда болмайды ғой келісесіздер ма ықтималдықы төмен ықтималдық төмен дейікші дұрыс өте иә демек мына жерден бір әдемі бір түйін жасауға болатын сияқты ыыы айтылған әңгімеден біз кітаппен достығымызды енді амал не қазір сондай болып тұр бағана хайп кітаптармен кітап адам достасады бірақ егер де біз осындай көркем әдебиет арқылы адамды достастырсақ витамин кітаптар арқылы адамдарды кітаппен достастырсақ бәлкім бағанағыдай бір дерттер пайда болмас па өмірдің мәнін түсінбеу деген сияқты көркем әдебиет витамин кітаппен тәрбиелену деген нәпсіге қатысты бір көркем шығарманы айтайыншы лев николаевич толстойдың отец сергий деген кітабы осыны айтайын деп тұрмын айтшы сосын мен айтып көрейін қалай қызық мына біз кейін ыыы мына жерде бір енді бір белсенді бір импуты мықты галоп инпуты, импуты мықты бір оқырмандар болса мынау подкастта айтылған кітаптардың тізімін бәрін жазып көрсінші бір бір елу болып қалды ау иә жоқ сол енді сіз қалай қабылдағыныңызды білмеймін мен өзім қалай қабылдағанымды айтайын витамин жалпы көркем шығармада интерпретация деген нәрсе бар да кітапты автор бастайды оқырман аяқтайды деген нәрсе бар көркем әдебиетте демек ііі сондықтан бір кітапты екеуміз екі түрлі аяқтауымыз мүмкін де екі түрлі сабақ ал қа тес мен үшін нәпсімен күрестің үздік үлгісі сияқты болды да мысалы шіркеуге барады ы сергей деген кісі шіркеу әкейі болып сөйтіп барады сонда өзінің үйінде жалғыз тұрғанда суық күн тұрғанда үйінің алдынан бір мас әйелдер өтіп бара жатады сөйтіп ііі қысқасын нәпсісімен арбап есігін ашып соны арбағысы келеді да соны дұрыс иә өзі отец тайдырғысы келеді мынаекеуі бір біріне ант береді да та, тайдырамын деп байқасаңыз шәкелерге ұқсап тұр анты и ант береді сонда есікті қағат кетпейді отес сергей есікті ашпайды бірақ сыртта боран дейді н қыздар жылады кіргізіңізші енді жас ханымдарды сыртқа шығарып қоймайтын шығарсыз ө, еш нәрсе істемейміз тек жылынсақ болды дейді сол кезде бұл жерде айта кету керек отец сергий деген ыыы негізі кезінде жүріп қалған жігіт болған ғой иә иә кезінде жамн жүрпен кейін дұрыс жолға ыс тәубесіне келген төбесіне келген, келген дейді сосын есікті ашады кіргізеді бірақ сонда да ана әйел ханымдар сөзінде тұрмай арбауға кіріседі сонда отец сергей өзін арбауып қалмау үшін және құдайды есіне алу үшін қолын кеседі яғни сол кезде бірден бүкіл нәпсі тарап есін жинап алады да сен сол оймен бітірдің ба сол қ қалмасын ба? сол оқы менде сол қалды яғни адам бір сәттік нәпсіге алданып ыыы ә, ақыреттегі есеп қисапты ұмытып кетпеу керек яғни қалай болмасын өзіне есеп тұру керек қызық мен мүлде бұндай ой келген жоқ маған сізге не келді ыыы отец сергийді оқығанда мен сол кезде Ө, бізде орталық мешітте ерсін әміреннің сабақтар болып жүрген рия тақырыбында бес алты сабағын тыңдап тастағанмын ғой барып рия деген түсініп тұрсың ғой енді білім ретінде діни дұрыс емес одан қашу керек сен амалдарыңды жийді деп сөйтіп түсініп жүргенмін да бірақ отец сергийді оқығанда мен рияның не екенін бүкіл денеммен сезіндім да жеркеніш пайда болды рияға деген анау жігіт отец андай да енді бір красавчик жігіт болған ғой кезінде ана бәрін сындырады бәрін сондай бір тіл біледі бірнеше тіл білейді. Сон, әскери қызмет ол бағаланған сөйтіп адамның несін не, не былайша айтқанда көңілінен шығу дегенді біледі ұнау деген нәрселер ода болған ғой сөйтіп анау отец болды да енді шіркеуде қызмет етсе и тонкий момент бар ғой анау өзі қызметте жүр өзіні құдайға арнаймын деп келген ниеті дұрыс бірақ анау ә, ана жақтағы бір әйелдер мынау сымбатты екен деген сөзді естіп тұр да мән беріп тұр да соған еще өзімен күресіп ватыр е н сен әтесісің ғой сен оған мән бірақ мән бергеннің өзі ода бір дерт бар деген сөз да жүрегінде неге ол ананың комплименттеріне мән беріпватыр хотя егер дертінен рия дертінен толық айыққан болса ол оған мән бермейтін еді сөйтіп сөйтіп жүреді де соңында бір әпкесінің үйіне барады ғой иә иә анау әпкесі андай дейді ә, вообще адамның көңіліне мән бермейді да ан андай, андай мағынада не мен туралы не ойлайды екен деп ойламайды қызмет жасай береді шапқылап бар ғой сондай адамдар сонда айтады нағыз риясыз адам мынау екен соңында бір түйін бітеді ғой чем ә, меньше тебя волнует мнение людей тем больше бога в тебе деген сияқты яғни сен неғұрлым адамдар сені адамдардың пікірі сен жайлы сені аз алаңдатса соғұрлым сенде өміріңде құдай көп дегендей деген қылып келтіреді да құдайдың бар болуы көп дейді да сондай ой анау мынау кітап анау бес алты сабақтың бере алмаған сезімін көркем әдебиет енді ол ана жақта мүмкін бір бірін толықтырды ол сөзсіз бірақ сезім деңгейінде рияға деген жиркенішті ана образ кетті и менде өмірімде сондай ситуация болса о дакен күшті айтып бір бірнәрсе деген сияқты болса анау отец сергейдің несі түседі де менде жиркеніш пайда болады өзім деген сондай жо мысалы көркем шығарманың бір кереметі екеуміз бір мәтінді оқығанбыз да бірақ мүлдем екі түрлі тамаша сабақ алып тұрмыз да иә демек ыыы ә, енді біздің ыыы ә, қорытындылайтын уақытымыз келіп қалды жақсы нәрселер айтылды деп ойлаймын ә, біз айтсақ болар еді, мен бір қандай кітапты оқуға кеңес бермейсіз деп біз енді қандай кітапты оқуға кеңес бересіз деп тұрмын ғой біз мына жерде қазір есептесек бір ә, ә, бір он мың кітап отыр жоқ көп кітап айтылды мына жерде және әркім түсіне бастайды мына жерде біраз ой айтылды ә, сөз соңында сөз соңында енді қандай кітап оқуға кеңес бермейсіздер деп айта аласыздар ма айта ма қандай кітапты оқуға әлде бүкіл кітап пайдалы ө, деген сияқты бір енді адамның нәпсісін оятатын кітаптарды оқудың қажеті жоқ жастарға yeah. оны көптеген сол жанр кітаптар бар фэнтези жанрында кітапты таңдаған уақытта егер жас бала болатын болса оған ата анасы таңдап беру керек та негізінде mm -hmm. ә, сол үшін адамның психикасын бұзатын ішінде сондай кадрлар бар сондай сөздер бар ғ... қандай, ғында кітаптарды былайша айтқанда аурутуғызатын кітаптарды оқымау керек қой депрессияға апаратын деген сияқты сен өзің сені, сені сені қысқасы құртатын кітаптарды оқыа мысалы кейбір жастарға мысалы з қаз мұхтар әуезовтің біз қазір қор... ә, кейбір кітаптың атын айтпай ақ қояйық өйткені андай болды ғой оқыма десең че за деп оқып кетуі мүмкін да айта бер қазақ әдебиетінде көптеген кітаптар бар ішінде мысалы қыздың зорлануына қатысты кітаптар бар да ол кітаптар енді басқа адам оқыс әсер етпеуі мүмкін бірақ жастар оқыған уақытта ол ана негізгі тема зорлық болса да ол баланың нәпсін оятуы мүмкін да негізінде соған былай айтқанда абай болу керек және бағана бір сұрақ болды негізінде қазір бізге 20 миллион халқымызға жазылған кітаптардың саны өте аз да сол үшін кім қай саланың мықты білгірі сол салада негізінде кітап жазуға тырысу керек егер бұның жазуға ие болатын болса мысалы ұйқы туралы кітап жоқ балаларға маман таңдауға қатысты кітап жоқ немесе биологияға физикаға қатысты баланың қызығушылығын ашатын кітаптар өте аз да негізінде біз қайта қайта мотивациялық кітаптар шығарып жатырмыз шығарып ватырмыз бірақ біз бағанағыдай болашақтың ға, жастардың қажеттілігін ұмытып кетіп жатырмыз негізінде ыыы ә, жақсы Әк, мен қан? бір нәрсе айтайыншы енді қазір бізді тыңдап жатқан бүкіл оқырманның жанында біз кеңес беріп жаңағындай ментер болып жүре алмаймыз ол физикалық түрде мүмкін емес бағыт бағдар біз иә yeah, сондықтан мен кітап оқығанда бір фильтр орнатқым білет құраннан басқа ешқандай кітапқа риясыз сенуге болмайды мысалы бір кітапты сөйтіп айтты екен деп мен өзім ә, бір нәрсені бес кітаптан оқысам ғана сенемін яғни осы демек істеуге болады бесеуі осы бесеуі растаса ғана себебі адамның басына не келуі керек не келуі мүмкін құдай біледі сондықтан бір нәрсеге осы үшін ол бес кітап табу үшін бір мәселеде он кітап оқыңыз кем дегенде бесеуінде бір идея айтылса соны түртіп алыңыз әйтпесе әртүрлі қарама қайшылықтар болады мысалы ы мықты кәсіпкерлердің өзі екіге бөлінеді біреу өзіме көбірек құртқаннан кейін бай болдым дейді біреулер үнемдегеннен кейін бай болдым дейді де сол секілді қайсына көбірек растау табасыз сол қағиданы өмі, өміріңізге қосыңыз жақсы жігіттер көп рахмет сіздерге біз ә, біраз нәрсені қозғадық қандай кітап оқуға кеңес бересіз деген сұраққа толыққанды жауап болған сияқты мына жерде енді бұл жерде бағыт бағдар деңгейінде мына жерде кітаптар аталды сіздерге өтініш кім білет бүкіл аталған кітаптардың атын жазсын сондай ақ ә, біздің каналымызға жазылыңыздар ә, және сіз қандай кітап оқуға ұсынасыз дейікші жазып кетіңіз бәлкім бізде, бә, бәлкім бізде оқырмыз бәлкім біз де бәлкім біз басқа бір адамдарға іні қарындастарыңызға достарыңызға кеңес берссіз не үшін оны оқу керек екенін айтыңыз дерті мен дауасын болмаса міне мынау витамин кітап деп ұсынып көріңіздер әсіресе көркем әдебиет ә, достар рахмет келесі шығарылымда кездескенше ыіы ә, пайдаларыңызға жарасын Сау.